Биыл елімізде оқу жылы әдеттегде 25 мамыр емес, 31 мамырға дейін жалғасады. Оқу ағарту министрінің бұйрығына сай, оқу аптасы ұзартылған болатын. Елде қанша түлек алтын ұя мектебінен түлеп ұшады. Білім ордалары балалардың жазғы демалысын қалай тиімді ұйымдастырады. Бұл мәселелер бүгін үкімет отырысында талқыланып жатыр. Толығырақ сол жерде жүрген әріптесімізден сұрап білейік. Рухани, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Марал. Көп рахмет. Үкімет отырысында кезектен тыс Абай облысының Бородулиха елді мекенінде туындаған табиғи өрт мәселесі шұғыл қаралды. Облыс әкімінің баяндауынша бүгінде ол жердегі өрт аумағы 3,5 миллион гектарға жеткен екен. Өрт сөндіру ауыздықтау жұмыстарына жеке құрамның 850 адамы, 201 техника және 8 тікұшақ және 1 өрт сөндіру пойызы жұмылдырылған. Бүгінде өрт сөндіру жалпы ол жердегі орман алқабындағы батпақты дала болғанымен және желдің күшеюіне байланысты өрт сөндіру жұмыстарында қиындықтар туындап отырғандығы айтылды. Ал бүгін осы Бородулиха ауданында өртке байланысты төтенше жағдай жарияланады. Ал елді мекендерге тұрғындарға қауіп төнген жағдайда тұрғындарды эвакуациялайтын 3 пункт дайындалып отыр. Жалпы бұл Бородулиха ауданындағы өртке байланысты жағдай барлық қатаң қадағалауда отыр. Ал күн тәртібіндегі мәселе бойынша оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев оқу жылының аяқталуы және балалардың жазғы демалысын ұйымдастыруға қатысты мәселемен арнайы баяндамамен келді. Ғани Бейсенбаевтың айтуынша бүгінде еліміздегі 7600-ден аса мектепте оқушылар жазғы демалыс уақытын, каникулға шығу мерзімін асыға күтіп отыр. Оқу жылының аяқталуына бірер апта қалды. Ал биылғы оқу жылының ерекшелігі оқу аптасының 34-тен 36 аптаға дейінгі ұзартылуы. Бұл ең алдымен балалардың 5 күндік оқу аптасына көшуі және апта ішіндегі оқу жүктемесінің азайтылуымен байланысты болып отыр. Осындай биылғы жылдан бастап еліміз дегі оқушылардың барлығы әдеттегіде 25 мамырда емес, 31 мамырға дейін оқу процесін жалғастыратын болады. Жалпы еліміз Қазақстан, айта кетерлігі, еліміз демалыс каникул мерзімі ұзақ елдердің қатарына жатады екен. Елімізде 13 апта демалыс уақыты беріледі екен оқушыларға. Ал аттестаттау мерзімі кезеңі, емтихандау кезеңі басталады. Одан кейін 9-10 сыныптарда үшін емтихан, қорытынды емтихан 2-13 маусым аралығында, ал 11-12 сынып оқушылары үшін мемлекеттік емтихан 5-19 маусым аралығында өтеді. Ал аттестаттарды салтанатты тапсыру рәсімі 20-22 маусым аралығында өтеді. Сондай-ақ жазғы демалыс ұйымдастыру мәселесі де маңызды болып саналады. Министрдің айтуынша елімізде 1-11 сыныптарда оқитын оқушылардың 85% жазғы демалыспен қамтылады. Бұл 2,800,000 бала жазғы демалыспен қамтылады. Оларды уақытын тиімді өткізу үшін еліміз бойынша қала сыртындағы 213 демалыс лагері, сонымен қатар 10,000-нан аса мектеп ішіндегі лагерлер балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру үшін жұмыс істейтін болады. Сондай-ақ 1,400,000 бала елімізде қосымша секциялармен қамтылады. Олар үшін 11,000-нан астам үйірме жұмыс істейтін болады. Жалпы оқу және ағарту министрі Ғани Бейсенбаевтың айтуынша елімізде оқушылардың жазғы демалысын қызықты мәдени шаралармен, түрлі секция үйірмелерге қатысумен қамтумен қатар санитарлық эпидемиологиялық ахуалдың сақталуы, талаптардың сақталуы және балалардың қауіпсіздігін сақтау және сол жөндегі шараларда басты назарда екен атап өтті. Жалпы оқу ағарту министрлігінің баяндамасынан негізгі түртіп алғанымыз осы болатын. Марал, әзірге біздегі ақпарат осы. Рахмет, Рухани. Үкімет үйінен бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Рухани Асқар. Хабарымызды жалғастырамыз.